Созылмалы аурулар, хронические проблемы. Хронический ол дегеніңіз бүкіл ас қорыту жүйесінде де, жүрек қан тамыр жүйесінде де, сахары бар, аяғы бар, көзі бар, қолы бар, әйтеуір бүкіл диагноздың барлығын жинап алған кісілер болады ғой. Ондай кісілерге хронические заболевания деген бағыт бар бізде. Оның бірі Витамарин А плюс, Б плюс және де спирулин өнімінен бастасаңыздар болады хронические заболевания, хронический проблемаларға. Яғни Витамарин А плюс өнімін таңертең бір шай қасық, Витамарин Б плюс өнімін кешке жатар кезде бір шай қасық бересіздер және спирулин өнімін екі таблеткіден күніне үш мезгілден, таңертең, түсте, кешке. Және де осы өнімді ішкен кезде 2-2,5 литр су ішкізіңіздер және күнделікті таңға немесе кешке 30 минут жаяу жүрсін, таза ауаға шықсын. Яғни бүкіл сіздің 20-30 жыл болсын, 15 жыл болсын, 10 жыл бойы жинаған проблемаларыңыз 5-10 күнде кетпейді, естеріңізде болсын. Және де өнімді ішкен кезде бүкіл сол бойға жиналған проблемалардың барлығын ертіп судың бетіне шығарады. Ол қанға шығарғаннан кейін қаннан ары алып, айдап алып кететін ол су. Су ішіп үйреніңіздер. Және де осы продукцияларды ішіп болғаннан кейін, Алла қаласа, уже басқа да продукцияларды қоса беруге болады. Яғни кемі 6 ай, максималды бір жыл ішу керек ондай кісілерге, чтоб бүкіл ағзадағы проблемалардың барлығын қалпына келтіру үшін. Созылмалы проблемалардың бір ыңғайсыздығы медициналық, егер де жүрек ауруының дәрісін беретін болсаңыз, ас қорыту жүйесін құртады. Ас қорыту жүйесіне дәрілерін беретін болсаңыз, бауырды, бүйректі құртады. Ал басқа гормоналды жүйеге дәрі бергендеріңіз басқа жер құртады. бір біріне емнің бәрі қайшы жүреді. Сол үшін де дәрігерлер не беретінін білмейді ондай кісілерге. Яғни әр маман, кардиолог өз жағына тартады, ас қорыту жағындағы дәрігер өз жағына тартады, терапевт өз жағына тартады. Соның нәтижесінен, былайша айтқанда, быламық шыға келеді. Адам өз ауруына басқа да ауруларды қосып алып кете береді. Хронический проблемадан бірақ шығады, ақыр соңында онкологиялық процесске ілесіп кетуі мүмкін. Сол үшін де ондай кісілерге бүкіл осы компанияның өнімдерінің барлығын шетінен бергеніміз жақсы. Яғни ауырлық стадиядан денсаулық стадиясына жай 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 ауыстырамыз және де ішіп жатқан дәрілердің барлығын бірден отказ бермейміз, шетінен, шетінен, шетінен алып шығамыз. Адам өзінің тәнін тазалап и жанын тазалап и басындағы жаңағыдай денсаулық.